Әлеуметтік бағдары бар қоғам әлеуетті. Қазақстанның іскерлік ортасы мен әлемдік экономиканың тыныс-тіршілігі біздің назарымызда. Қазақстандық балық өңдеуші кәсіпорындар Қытай нарығын кеңінен игере бастады. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметі бойынша қос тарап бірнеше тауар түрін тасымалдау туралы келелі келісімдер жасасты. Қазақстандағы балық өңдеуші 24 кәсіпорын аспанасты еліне өнім жеткізеді. Жақында тағы бір компания осындай шарт жасасады. Соңғы 5 айда бұл мемлекетке балықтың сазан, шортан, алабұқа, көксерке сынды түрлерінен 465 тонна өнім тасымалданды. Сұраныс көп, сондықтан экспорт мөлшерін ұлғайтуымыз керек деп мәлімдеді ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Гүлмира Исаева. Сондай-ақ аспанасты еліне Қазақстанда соя бұршағын жөнелту жоспарланып отыр. Жыл аяғына дейін онда өнімнің осы түрінен 20-30 мың тонна жүк жеткізуге мүмкіндік бар. Республика бойынша күнкөріс деңгейінің ең жоғарғы мөлшері Алматы қаласында тіркелді. Онда көрсеткіш 24710 теңгеге тең, ал еліміз бойынша 22182 теңгеге пара-пара. Яғни оңтүстік астанамыздағы ең төменгі күнкөріс деңгейінің мөлшері республикалық көрсеткіштен 11,14% артық. Жыл басынан бері онда сиыр етінің саудасы қызып тұр. Жылқы етіне қарағанда ол 9 есе көп сатылған. Сарапшылардың сөзіне сүйенсек, Алматының етке деген сұранысын ай сайын қанағаттандыру үшін 12 мың сиыр, 32 мың қой және 340 мың тауық қажет. Сондай-ақ биыл қала тұрғындарының әрқайсына сүт және сүт өнімдерін тұтыну көлемі 65 келіге жуықтады. Ал Астанада бұл көрсеткіш 64,1 келіге тең. Келер жылы әлемдік нарықта мұнай бағасы бареліне 61 доллардан сатылады. Шикізат нарығын зерттеуші Америкалық инвестициялық банк сарапшылары осындай болжам жасады. Олардың айтуынша қара алтын құны тауар жетіспеушілігі мен сұраныстың артуынан өзгереді. Яғни бұл күндері ол бареліне 40-50 доллардан сатылып жатыр. Сәйкесінше келер жылы 60 доллардың шамасында саудалануы тиіс дейді мамандар. Бірақ бұл болжамға доллар бағамы мен федералды қор жүйесі белгілеген пайыздық мөлшерлеменің өзгеруі әсер етеді. Сөйтіп трейдерлер үшін шикізат құны көтерілуі мүмкін. Айта кетейік, әлемдік нарық Қазақстандағы бренд маркалы мұнай барелі 49 долларға, ал WTI 47 долларға тең. Табысты адам өзін жоғары бағалайды, бизнестің артық кемшілігін таразылап, бізбен бірге зерттеңіз. Ақпарат бізден, бизнес сізден болсын.